Сәлеметсіздер ме, құрметті оқырмандар. Бүгін бізде өте керемет есептің талдауы болады. Бұл логарифмдік теңсіздіктер тақырыбының ОБТ-да жалпы келіп жүрген, келейін деп жүрген есептердің ішіндегі топ бірінші есеп. Есептің шығару жолын көрместен бұрын паузаға қойып, өздеріңіз шығарып көріңіздер. Ең бастысы, егер сабақ ұнаған болса, лайк басып, пікір қалдырып, каналға жазылуды ұмытпаңыздар. Ондай болса, кеттік. Мына есеп логарифмнің ең мен деген есептердің біреуі. Енді жалпы ОБТ-да бұндай дәл осындай форматта әлі келген жоқ, әлі кездескен жоқ, бірақ келуі мүмкін. Ол әбден мүмкін нәрсе. Өйткені жыл сайын бізде бағдарлама қиындатылып жатыр. Енді қараңыз, бұл есепті шыны керек оқушыларды қоя тұрғанда мұғалімдердің өздері кәдімгідей қиналады. Мүмкін шығара алмайды, мүмкін қиналады. Мен өзім тәжірибемнен айтып жатырмын ол нәрсені. Енді қараңыз, бұл есепті енді шығарудың өзінің екі тәсілі бар. Біреуі, қазір екеуінде көрсетем. Бірінші тәсілі ол екі бөлікке бөліп шығару. Яғни біз екі жағдайды қарастырамыз, сосын сол екеуін біріктіріп жазамыз жауапқа. Екіншісі ол рационалдандыру деген тәсіл бар. Яғни бұл есепті біз рационал теңсіздіктерді шығаратын тәсілге айналдырып шығарамыз. Екіншісі кішкене қызықтау негізі, қазір екеуін екі тәсілді де көрейік. Жалпы қалай екен. Біріншісі, ең бірінші тәсіл ол бізде екіге бөліп шығару. Қараңыздар, бірінші тәсіл деп жазып қояйын. Міне, бірінші тәсіл кеттік. Бұл жерде біз не істейміз? Біз бұл есептің қиындығы неде? Мына негізінде тұрған санның қандай сан екенін білмейміз. Бірден кіші ма, әлде бірден үлкен ба? Өйткені біз мына негізіне қарайтын едік қой, мына жердегі таңба өзгере ма, әлде өзгермей ма деп шығаратын едік. Сондықтан біз бірінші жағдайда оны бірден кіші сан деп алып шығарайық. Яғни біз оны әрі қандай екенін білеміз, нөлден үлкен болу керек екенін. Сондықтан бірінші жағдайда біз оны 0 мен 1-дің арасына қойып, бірден кіші сан деп алайық. Өзіміз солай алайық. Ондай болса, арғарай тағы не бар бізде? Анықтау облысын әрине ұмытпауымыз керек. Анықтау облысын жазып қоямыз. 1-2x не болу керек? Үлкен нөлден болу керек. Әрине, енді арғарай логарифмнің мағынасы бойынша не болу керек? 1-2x не болу керек? Таңба өзгере ма, өзгермей ма енді қараңыздар. Біз өзіміз алып тұрмыз уже оны бірден кіші деп. Өзгереді неден? X-тің бір дәрежесінен. X-тен, яғни. Міне, қазір біз бұны бір жағдайда шығарамыз. Кеттік, мынау бізде үш теңсіздіктен тұратын жүйе болып тұр қазір. Мынау түсінікті. Так, мынау -2x-ті 10-ға өткізейік. 1-ді 2-ге бөлейік, 0.05 болсын. Мына жақта 10-ға өткізсек бізде 3x болады, 1-ді 3-ге бөлсек 3-тен 1 болады. Мінекей. Енді осы үшеуін бірінші қиылыстырып алайық. Кеттік, біріншісі 0 мен 1-дің арасы дейді. Так, 0-ді белгілейік, 1-ді белгілейік, екеуінің арасы. Кетті ма? Кетті. Ары қарай кеттік. Енді бізде 0.5-тен үлкен дейді. Так, 0.5 шамамен осы жерге қоя берейік. Міне. X одан кіші екен бірақ. Кіші деген сол жаққа қарай бойымыз деген сөз. Ал енді мынау 3-тен 1-ден кіші. Үшіншісі. 3-тен 1 деген ол 2-ден 1-ден кішкене кіші сан. Сондықтан ол мына жерге орналасқаны дұрыс болады, оған қателеспеу керек. Сонымен біз қазір не істедік? Біз қазір шығардық бір жауабын. Қандай екен? 0 мен 3-тен 1-дің арасы екен. Бір жауап шықты, 0 мен 3-тен 1-дің арасы. Мінекей. Ал енді біз екінші жағдайды қарастыруымыз керек. Ол қандай жағдай? Так, екінші жағдайды қарастырайық. Екінші жағдай ол мынау бірден үлкен болса. X бірден үлкен болса қалай болады? Бірге тең бола алмайтын түсінікті, бірден үлкен. Так, бірден үлкен болса, так, әрине біз анықтау облысын бұл жерде де ескеруіміз керек. Анықтау облысы түсінікті. Енді бізде мынау өзгереді. 1-2x, енді бұл жерде таңба өзгермейді. Өйткені бірден үлкен деп алып отырмыз. X-тің бір дәрежесі X-тен. Мінекей, бұл екінші түрі. Сонымен кеттік, x үлкен 1-ден
Ана жерде 0.5-тен x кіші. Мына жақта не? Енді 3/1-ден x үлкен бұл жерде. Ал енді осы үшеуін қиыстырамыз. Қиыстыратын болсақ, кеттік 1-ден үлкен дейді. 1-ден үлкен кетті. Екінші жағдай, x 0.5-тен кіші дейді. Так, 0.5-ті аламыз, кіші. Болды, бұл жерде шешім жоқ екені түсінікті. 1-ден неге? Өйткені екеуі қиыспады, екеуі қиыспағаннан кейін ары қарай бізге негізі үшіншісін салып қажет емес, бірақ саластырайық. Үшіншісі не дейді? 3/1-ден дейді. Үлкен дейді x-імізді. Міне үлкен. Үшеуі қиылысқан жоқ, онда бізде екінші жағдайда шешім жоқ екен. Ондай болса есептің жауабы тек қана біреу ғана. Ол 0 мен 3/1-дің аралығы болады деген сөз. Міне бұл бізде 2-ге бөліп шығару. Қараңыздар, егер мына жақтан жауап шыққанда, онда біз оны да алар едік жауапқа. 2 болар еді ол кезде. Енді болмай қалды. Жақсы, бұл бірінші тәсіл. Я? Енді осы есепті қазір екінші тәсілмен шығарайық. Ол рационалдандыру деп тілім келмей қалды. Жазайық. Екінші тәсіл. Так, мына жерге сыйдырамыз деп ойлаймын қазір. Екінші тәсіл ол бізде рационалдандыру деген тәсіл бар. Рационал теңсіздіктерге ұқсату былайша айтқанда. Солай қазір біз не істейміз оны шығарып көреміз. Ол үшін біз мына бір формуланы жақсылап есте сақтауымыз керек болады. Қараңыздар. Логарифм, иә, біз жерде не жерде қараңыздар. Логарифм. Мына жерде енді қандай да бір функция, иә? AX дей салайық. И мына жерде мысалы қандай да бір сан тұр, мысалға B дей салайық. Үлкен болсын, кіші болсын, ешқандай айырмашылығы жоқ. Мына жерде қандай таңба тұрғаны маңызды емес. Иә? И мына жақта алайық, мысалға ну, қандай да бір C деген не болсын мына жерде. Сан болсын. Саны да BC. Енді мына жерде қандай сан тұрғаны белгісіз болғандықтан біз бұндай есептерді мынандай бір тәсілдерге салып шығара салады екенбіз. Қараңыздар. A-ның X дәрежесі функциясынан 1-ді азайтамыз. Мінекей, көбейту. Ары қарай, егер мына жерде негізі мынаны жалпы алғанда қалай жазады негізі мынаны? Мынандай белгілерді жалпы өзінің белгісі бар, ол мынау. Бұл үлкен, кіші, үлкен емес деген, кіші емес деген төртеуін біріктіретін не екен бұл? Не екені белгі. Төрт түрлі теңсіздік таңбасын біріктіргенде осы болады. Төртеуінің біреуі деген сөз ғой енді. Сонда не болады? Көбейту. Енді ары қарай не болады мына жерде? B енді мына қазір азайту болып келеді, қараңыздар. Логарифм A негізді x, так, мынан бізге керек емес еді. B, мына бері қарай не болып келеді бұл? Азайту болып келеді ғой, қараңыздар. Иә? Азайту болып келеді. Сондықтан бұл жерде не істейміз? Мына азайту болса, онда мына жерге азайту, B мен C-ны азайтамыз 0-ден. Яғни мына жерде қандай таңба тұрғаны маңызды емес. Кез келген төртеуін қойып шығара беруге болады. Енді біз осы әдіске келтіріп, қазір есеп шығарамыз. Қараңыздар. Біздің есепте берілгені x негізді 1-2x, но 1, иә? Енді қазір былай істейік. Соны мен былайынан жазып аламын. Қараңыздар. Логарифм x негізді 1 азайту 2x. Бұл жерде кіші болып тұр, таңба. Қателеспесем, есеп берілгенде ол бізде кіші. Иә, кіші 1-ден. Ал кеттік. Кіші 1 дегенді де логарифмге айналдырып аламыз. Қараңыздар. Оны қалай айналдырамыз? Логарифм x негізді x дей салуға болады. Мінекей. Логарифм x негізді x. Жақсы, не үшін? Үйткені 1-ге тең. Үйткені мына жерде тағы да негізінде x тұрғандықтан біз оны да x негізге келтіреміз. Енді не істейміз? Оны мынандай түрге келіп жаздық. Міне, азайту болып жаздым. Аламыз. Міне, мынаны азайту болып келейін деп тұр ғой, онда азайту x негізді x, кіші 0-ден. Енді осы есепті не істейді екенбіз? Мына бір формулаға сала саламыз. Яғни x негізінен азайтамыз 1-ді, 1-2x-тен азайтамыз x-ті, кіші 0-ден. Бірақ нені ұмытпаймыз? Әрине, анықталу облысын ұмытпаймыз. Мынаның астында бізде не бар? Анықталу облысы бар. Анықталу облысы есептің берілгенінен алынады. Өте мұқият боламыз. Есептің берілгені бізде
Mana hesap bergeni qanday? Mana yerda bizda mana x negizida x yo'q-ku mana. Mana mana aniqtab olsa va ekan aniqtab olsa bor, mana ana mana eskiramiz. Osalarning jang'ig'ining astina yozamiz. Bizda aniqtab olsa qanday? Logaritmning negizi ne bo'l kerak? Mana x 0 dan ulkan bo'l kerak. Ya? Tamam, qaytadan yozay. Durustab yozay. Mana qarangizlar. Bizde aniqtab olsa negizi x 0 dan ulkan bo'l kerak. Sos ne var? Mana var 1 minus 2x ol da 0'den ülken bol gerek. Jene ne var? X bizde 1'ge ten bolma gerek. Mana bizde 1'ge ten bolma gerek. Mana osu 4 kasiyet, 4 türlü tengizdikler, birev ten gibi. Bir jüyege istedikin biriktirle degen de osun şağıra degemiz. Sonda bizde mana esepten cevap jat. Yani 2 türlü jağdaydı karastırıp, оларды біріктіріп керек емес, бұл жерде бір ғана жүйемен шығады. Ал енді мына теңсіздіктер жүйесін шығарайық. X минус 1. Так, көбейту. Мына жақта не болып отыр? 1 минус 3X. Кіші 0-ден. Мына жерде X үлкен 0-ден ол түсінікті. Мына жерде 0.5 үлкен X-тен. Және X тең емес 1-ге. Қараңыздар, X бізде 10-сыз да 1-ге тең болмайды мына жерде. Неге x минус 1 0-ге теңестіреміз ғой? Аз осы жерден бізде 1 мына жерде тең жоқ қой. Сондықтан бұл бізде қазір 10-сызда түсінікті нәрсе болып қалады. Но, 1-ге тең бола алмайды да, мына жерден де түсінікті. Көрдіңіз бе? Ал енді істейміз. Негізінен ананы алмай қойсақ болады. Қараңыздар. Мына нәрсені алмай қоюға болатын еді. Жарайды, тұра берсін. Енді мына жерде біз минусты байқаймыз. Біз енді рационал теңсіздіктерді шығаратын кезде, естеріңіз болса, сабақта айтқан болатын. Бізде интервалдар әдісін шығарып салу үшін бізге ыңғайлы болады мына жерде минусты плюс қылып өзгерту. Сондықтан өзгертіп аламыз оны. Яғни x минус 1 көбейту 3x минус 1 болады. Сондықтан үлкен 0-ден деп мына таңба өзгереді. Енді не істейміз? Жеке-жеке 0-ге теңестіреміз. Жеке-жеке 0-ге теңестірсек, бұдан не шығады? X тең 1, x тең 3-тен 1 шығады. Мынау бар, мынау бар, мынау бар. Осылардың барлығын қазір қиыстырамыз. Кет. Бірінші салайық. Бірінші бізде не болады? 1 мен 3-тен 1-ді белгіле дейді. Так, 3-тен 1-ді белгілейміз және 1-ді белгілейміз. Плюс минус плюс. Так. Таңба 0-ден үлкен, демек қай аралықтарды ал деп жатыр? Плюс аралықтар. Мінекей. Ары қарай кеттік. 0-ден үлкен дейді, екінші теңсіздігіміз айтады. Бұл бізде анықтау болса ғой. Так, оны ескеруіміз керек. Әрине, 0-ді белгілейміз. Одан үлкен дейді. Кетті. Мынау айтады. 0.5-тен кіші болу керек дейді. Жақсы. Оны да ескереміз. Міндетті түрде. 0.5 ол 3-тен 1-ден үлкен сан. Сондықтан өте мықты болыңыздар бұл жерде. X одан кіші болу керек дейді. Жақсы. Одан кіші. Және 1-ге тең болмау керек дейді. Енді қараңыздар. Бізде біздің жағдайда қазір үшеуінің қиылысқан жерін тауып алайық шынан. Қай жерде қиылысып жатыр үшеуі? 3 теңсіздік 0 мен 3-тен 1-дің арасында қиылысып тұр. Көрдіңдер ма? Сонда біздің жауабымыз 0 мен 3-тен 1-дің арасында болып тұр. Жауап шықты. Ал енді мынаны не істейміз деген кезде, мынау онсыз да бізге ешқандай кедергі келтіріп тұрған жоқ. Мына екі санның арасында бізде 1 жоқ онсыз да. Сондықтан бұл бізге ешқандай проблема емес. Ал егер мына жерде мына екеуінің арасында шығатын сан болса ше? Бұл кезде не істейтін? Мысалға x тең емес 4-тен 1 деген шығатын болса да, мысалы, онда бұл сан мына аралыққа кіріп кетер еді. Ондай кезде біз не істейтін едік? Онда оны біз мына жауаптан, мына аралықтан шығарып тастаймыз, иә? Ондай болса. Яғни былай шығарып тастаймыз оны. 4-тен 1-ге дейін, 4-тен 1-ден 3-тен 1-ге дейін деп шығарып тастар едік. Егер мына жердегі сан мына аралыққа кірсе ғана. Бірақ бізде ол кіріп тұрған жоқ. Сондықтан біз оған ешқандай мән бермейміз. Мінекей осындай екі түрлі тәсілмен бұл қиын есепті шығаруға болады.